Қайырлы күн, қымбатты көрермен, орталық коммуникациялар қызметінің Қарағандыдағы қосыны кезекті баспасөз шарасын бастамақ. Бүгін сізбен біз медициналық сақтандыру қоры филиалының қызметін қорытындылауды құп көрдік. Добрый день, уважаемые представители прессы. В повестке сегодняшнего дня итоги деятельности филиала фонда медстрахования. Наши спикеры: Фазыл Капабаев, директор Карагандинского филиала фонда обязательного социального медстрахования; Тогжан Ельшина, руководитель отдела мониторинга качества медуслуг Карагандинского филиала фонда медстрахования; и Светлана Щеткина, руководитель отдела информирования населения и информационно-разъяснительной работы. Қадірлі спикерлер, ақпараттық алаңға қош келдіңіз. Алдымен Фазыл мырза, өзіңізге сөз кезегін ұсынайық. Рахмет. Қайырлы күн, құрметті журналистер. Әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының Қарағанды филиалының 2020 жылдың өткен кезеңдерінде жасаған қызметі туралы қорытынды мәліметті және аймақтағы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі туралы жалпы ақпаратты сіздердің назарларыңызға ұсынуға рұқсат етіңіздер. Уважаемые журналисты, разрешите представить вам информацию о работе Карагандинского филиала фонда медстрахования за прошедшие месяцы 2020 года, а также в целом информацию о системе обязательного социального медицинского страхования. Қарағанды облысы бойынша 2017 жылдың 1 шілдесінен 2020 жылдың 31 тамызына дейінгі аралықта міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру үшін 32 миллиард 700 миллион теңге аударылды. Осы соманың 27 миллиард 800 миллион теңгесін жұмыс берушілер аударым жасаған. 4 миллиард 900 миллион теңгесі жеке кәсіпкерлер мен азаматтық құқықтық сипаттағы шартпен жұмыс жасаушылардың жарналары. Жұмыс берушілер мен жеке кәсіпкерлердің 2020 жылдың 1 қаңтары мен 2020 жылдың 31 тамызы аралығындағы аударымдар сомасы 12 миллиард 900 миллион тенге. Как известно, отчисления в фонд медицинского страхования начались с 1 июля 2017 года. За эти 3 года в целом в фонд медицинского страхования по нашей стране поступила сумма 400 миллиардов 365 миллионов тенге. Доля Карагандинской области в этих отчислениях и взносах составляет 8%. Наша область находится на 3-м месте после городов Алматы и Нур-Султан. Ожидалось, что с 2020 года произойдет увеличение поступлений взносов в систему медстрахования, так как планировалось увеличение количества поставщиков, плательщиков, таких как наемные работники, государство, возобновление уплаты взносов индивидуальными предпринимателями. Однако пандемия коронавирусной инфекции и введенный режим чрезвычайного положения внесли свои коррективы за счет отсрочки платежей индивидуальными предпринимателями и освобождения работников малого и среднего бизнеса. В связи с чем количество плательщиков снизилось, увеличилось число нерегулярных плательщиков, соответственно выросло количество незастрахованных граждан как в целом по стране, так и в частности в нашем регионе. На сегодняшний день в области статус застрахованных имеют 1 миллион 73 тысячи граждан, из них 394 тысячи являются наемными работниками, более 107 тысяч плательщиками единого совокупного платежа. И 22% граждан нашей области, это 304 тысячи, не имеют статуса застрахованных. 732 тысячи относятся к категориям, за которых взносы уплачивает государство. К ним относятся это 15 льготных категорий: дети, инвалиды, зарегистрированные безработными и так далее. Но в связи с тем, что многие граждане, относящиеся к данной категории, оплатили единый совокупный платеж в марте и в апреле и мае этого года, для получения пособия в размере 42 500 тенге, автоматически система их отнесла к категории самозанятого населения, и, соответственно, они потеряли этот льготный статус.
Данная проблема частично решена. То есть этим гражданам смогли вернуть льготную категорию, но по сегодняшний день встречаются еще случаи отсутствия статуса у этих людей в системе ОСМС. Поэтому Министерством здравоохранения совместно с Фондом медицинского страхования был разработан алгоритм временного присвоения статуса на 1 месяц. Это время дано для того, чтобы гражданин из этой действующей льготной категории подал обращение в Фонд медицинского страхования через мобильное приложение Колдау 247 с приложением подтверждающих документов. Это даст возможность им за это время обратиться в госкорпорацию правительства для граждан для восстановления социального статуса и, соответственно, статуса застрахованности в системе ОСМС. Как показывает анализ, основная причина отсутствия статуса у граждан – это нерегулярность отчислений взносов, поэтому всем гражданам необходимо на регулярной основе отслеживать свой статус и в случае обнаружения уплатить взносы или обратиться с данным вопросом к своему работодателю, если вы наемный работник. Вторая причина отсутствия статуса – это несвоевременная передача сведений по своим работникам работодателями, которые в соответствии с постановлением правительства от 20 апреля 2020 года номер 224 были освобождены от уплаты. Продление этого периода для субъектов бизнеса – это своего рода поддержка таких малых и средних предприятий. То есть зарплаты сотрудников этих предприятий не будут удерживаться налоги, в том числе на медицинское страхование, но при этом они все будут иметь право на получение медицинской помощи из пакета обязательного социально-медицинского страхования. К ним отнесены 29 категорий бизнеса. Это такие, как рестораны, кафе, частные медицинские центры, частные школы, детские сады и так далее, парикмахерские турагентства. Қазіргі таңда облыстағы 3845 шағын және орта бизнес субъектілерінің 111 ғана сайтта өз жұмыскерлерінің тізімін жаңартқан. Осының нәтижесінде 50 мыңнан астам жұмыскерлердің міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінде өз статустары жоқ. Қазір осындай адамдарды міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне қамту мақсатында түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. И буквально вчера правительством нашей страны были поддержаны инициативы Фонда медицинского страхования по присвоению статуса застрахованности некоторым категориям населения, у которых образовались задолженности по взносам медстрахования в условиях чрезвычайного положения. Это следующие меры. Наемные работники будут восстановлены в системе ОСМС при наличии не менее одного платежа в последние 3 месяца. И если задолженность по платежам с начала года составляет не более 2 месяцев. Индивидуальным предпринимателям, лицам, занимающимся частной практикой, также присвоят этот статус застрахованных на тех же условиях, но еще должно быть, чтобы ими была приостановлена деятельность согласно официальной информации Комитета госдоходов. Льготникам, оплатившим единый совокупный платеж в период ЧП, не будут учитывать платеж и автоматически вернут статус застрахованности. Не будут учитываться как задолженность периоды, в которых работники находились в вынужденных отпусках без содержания в связи с ограничительными мероприятиями в рамках борьбы с COVID-19. При этом подтверждением потери дохода является получение единовременной социальной выплаты в размере 42 500 тенге. Бұл шаралар медициналық сақтандыру жүйесіне 740 мыңға жуық адамды қайтарды. Бұл санаттарды қосу жұмыстары әлі де жүргізілуде және үкімет шараларының арқасында сақтандырылғандар саны әлі де арта түседі. Осылайша коронавирустық пандемияға байланысты табысынан айырылған немесе жеңілдік белгілерден арасынан шыққан азаматтар медициналық сақтандыру жүйесіне қайтарылады және медициналық көмектің барлық көлемін ала алады.
Помимо сбора отчислений и взносов, Фонд медицинского страхования осуществляет финансирование всех диагностических лечебных мероприятий, которые осуществляют медицинские организации. На 2020 год филиалом заключено договоров со 100 поставщиками медицинской помощи, в целом по области. При этом есть договоры как на оказание помощи в рамках гарантированного объема бесплатной медицинской помощи, так и из пакета ВСМС. Бюджет региона на сегодняшний день составляет 102,4 миллиарда тенге. Из них на гарантированный объем бесплатной медицинской помощи 72,8 миллиардов и на помощь из пакета ВСМС 29,6 миллиардов тенге. Эти средства предусмотрены на оказание медицинской помощи как на амбулаторно-поликлиническом, так и на стационарном уровне. И в сравнении с 2019 годом мы имеем рост финансирования на 37%. На оплату услуг в условиях пандемии и в целях недопущения распространения коронавирусной инфекции в регионе было выделено 7,3 миллиарда тенге. Из них на стимулирующие надбавки медицинским работникам 4,1 миллиард тенге. Возмещение затрат медицинским организациям осуществляется после проведения мониторинга, и Фондом медицинского страхования на постоянной основе осуществляется мониторинг качества и объемов оказанных медицинских услуг. В частности, за прошедший период был проведен мониторинг амбулаторно-поликлинической помощи, и по результатам которого выявлены дефекты на сумму более 7 миллионов тенге. В целом, за прошедший период по итогам мониторинга в отношении недобросовестных поставщиков медицинской помощи были приняты меры экономического воздействия на общую сумму 186 миллионов тенге. При этом нарушения, которые допускают наши поставщики, это такие как несоблюдение утвержденных стандартов, соответствующих клинических протоколов, это подача на оплату услуг, которые по факту не сделаны, или завышено количество оказанных услуг. Как известно, финансирование системы здравоохранения только за счет средств государственного бюджета было недостаточным. Поэтому мы надеемся, что дополнительное финансирование за счет взносов и отчислений, которые на сегодняшний день являются достаточно щадящими как для граждан, так и для работодателей, позволят обеспечить оказание качественной медицинской помощи с применением современных технологий, обеспечат доступность всех видов и форм медицинской помощи нашему населению. Первые шаги в этом направлении уже сделаны. Дорогостоящие методы исследования, которые ранее были доступны только для социально уязвимой категории населения, сегодня стали доступны и застрахованным. Расширился спектр оказываемых реабилитационных мероприятий. Но есть еще ряд других нерешенных вопросов, которые требуют детального изучения. Спасибо за внимание. Назарларыңызға рахмет. Фазыл мырза, біз өз тарапыңыздан келтірілген ақпараттар легіне алғыс айтамыз. Осымен қадірлі көрермен, сауал-жауап форматына ауысуға рұқсат етіңіздер. Бірінші сауал Бағдәулетұлы Дәуренбектен, Хабар 24 арнасы. Әлеуметтік міндетті медициналық сақтандыру қоры коронавируспен ауырғандарды шипажайларға жіберуге ақша төлеп береді деген ақпарат тараған болатын. Сол мәселе қандай деңгейде қаралып жатыр? Жауабын. Бұл орайда қазіргі таңда денсаулық сақтау министрлігінде осы медициналық көмекті көрсетуге арналған стандарттар дайындалып, жұмыстары аяқталды. Енді ол стандарттарды қазір бекіту жұмыстары басталды. Ал әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры тарабынан да дайындық жұмыстары жүргізілді. Яғни коронавируспен ауырғандарға осы реабилитациялық көмек көрсету үшін қажетті қаржының көлемі анықталу үшін есептер жүргізіліп, сондай жұмыстар дайындығы жүргізіп аяқталды деп айтуға болады. Яғни сақтандыру қоры бұл көмекке ақы төлеуге дайын. Енді стандарттар бекітілгеннен кейін рәсімі өткізіледі, сатып алу рәсімі өткізіледі, медициналық ұйымдарға қаржы бөлініп, көмек көрсетілу басталады.
өте жақсы ақпарат. Біз қай уақытқа шамамен болжап отырмыз? Демек, бұл шипажайлар ғана емес, реабилитация мәселесі. Реабилитациялық орталықтар, шипажайлар бұл көмекті көрсетіледі. Қай уақытқа болжап отырмыз? Енді стандарттар бекіту жұмыстары күзде деп ойлаймыз. Күзде деп ойлауға болады. Көп рахмет. Следующий вопрос, цитирую. Можете рассказать об акции фонда соцмедстрахования «Тайный пациент»? Действительно, фондом медицинского страхования был проведен анализ качества работы колл-центров медицинских организаций путем обзвона данных медицинских организаций. И у нас в регионе обзвон произведен в 46 медицинских организаций, которые оказывают амбулаторно-поликлиническую помощь, и 4 организации, оказывающие стационарную помощь. По результатам обзвона заполнялись чек-листы, согласно которым в дальнейшем присваивалась оценка работы колл-центра медицинской организации по балльной системе. Оценка производилась по нескольким критериям. То есть смог ли сотрудник колл-центра правильно и четко ответить на вопросы пациента, смог ли он разъяснить, как определить статус в системе ОСМС, смог ли ответить на такие вопросы, на что человек имеет право, если он не застрахован, то есть пакет ГУБМП по пакету ОСМС. И, соответственно, был ли сотрудник колл-центра доброжелателен, была ли его речь четкая и так далее. То есть вот по этим критериям давалась оценка по результатам этого анализа. Средний балл у нас по региону составил 61%, то есть по результатам было выявлена недостаточная, конечно, информированность сотрудников колл-центров медицинских организаций, и были фондом даны рекомендации, чтобы медицинские организации усилили контроль над исполнением должностных обязанностей сотрудниками колл-центра, необходимость обеспечения их наглядным материалом, то есть чтобы информированность населения в этом плане была более высокого уровня. И, соответственно, такие анализы, такие обзвоны и программы, как «Тайный пациент», будут проводиться фондом на постоянной основе. Спасибо большое. Тоғжан, сізге қатысты сауал секілді, жалпы пандемия кезінде шағын және орта бизнес өкілдеріне оңай түспегені анық. Осыған байланысты жеке кәсіпкерлер жарналарды қалай төледі, соның тәртібімен таныстыра кетсеңіз. Шағын және орта бизнестің өкілдеріне оңай түспегені белгілі қазіргі осы пандемияға байланысты. Сондықтан шағын және орта бизнестің өкілдеріне қолдау мақсатында оларға берілген жеңілдік уақыты созылды, біріншіден. Сонымен бірге осы бизнестің жұмыскерлері үкіметтің 20 жылы 20 көкекте қабылданған қаулысына сәйкес жарна мен аударымдардан босатылды. Осы бизнестегі жұмыскерлер босатылды. 1 сәуірден бастап 1 қазанға дейін босатылған. Яғни осы саланың жұмыскерлерінің жалақысынан салық пен жарна аударылмайды, соған қарамай олар медициналық көмекке құқықтарын сақтайды. 2 пакеттен де сақтайды. Содан кейін тағы да бір айта кететініміз, бұл салаға жататын субъектілерден де білесіздер, жаңа Фазыл Каланович айтып кетті, қонақ үйлер, жеке ресторандар, турагентстволар, телеарналар, солар жатады ғой. Бұл орайда маңыздысы осы категорияға жататын жеке кәсіпкерлер өз жұмыскерлері туралы мәліметті сайтқа msbfms.kz деген сайтына тіркеп жаңартып отыру қажет. Бұл өте маңызды. Әр айдың 25 жұлдызында әр жұмыс беруші осы жұмыскерлерінің тізімін электронды түрде дайындап, сосын мемлекеттік кіріс комитетінің сайтына кіріп, өз мекемесінің бинін табу қажет. Заңды тұлғаны немесе жеке кәсіпкердің электрондық сандық қолы арқылы әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының ақпараттық жүйесіне кіріп, пайдаланушы келісіміне қол қою керек. Ары қарай өз жұмыскерлері туралы мәліметті кіргізіп отырып, оны ай сайын жаңартып отыру керек. Демек, әр азамат өзінің қоғамдағы мәртебесіне өзі мүдделі болу керек дейсіз ғой? Иә, өзіне мүдделі болу. Сонда ол сақтандыру деген статусына ие болып, көмекке қолжетімдігі қамтамасыз болып отырды. Жақсы, рахмет. Еще один такой уточняющий вопрос. Будут
ли оплачивать взносы работники крестьянских хозяйств и, к примеру, торговцы на рынках? Вопрос поступил с соцсетей. В соответствии с действующим законодательством, члены крестьянских хозяйств обязаны уже с 1 января 2020 года делать взносы в фонд социального медицинского страхования. Ставка для этих категорий, утвержденная законодательством, это 5% от 1,4 минимальных заработных плат. То есть они обязаны делать этот платеж ежемесячно, причем в соответствии с постановлением правительства от 20 апреля они не освобождены от уплаты взносов сами за себя, соответственно, задолженности у них быть не должно, и платежи должны быть регулярны. Что касается работников на рынках, соответственно, либо они зарегистрированы в налоговых органах в качестве индивидуальных предпринимателей, точно так же делают взносы сами за себя, вот по этой же ставке, что и члены крестьянских хозяйств. Либо если человек не имеет декларируемого дохода, то есть он официально не зарегистрирован в налоговых органах, то, соответственно, он делает взносы как самостоятельный плательщик, 5% от одной минимальной заработной платы, и, соответственно, также эти взносы должны быть регулярными. Спасибо. Құрметті спикерлер, мәселен мен жұмыс беруші ретінде өз қызметкерлеріме өзім қалаған ұйымды таңдай аламын ба? Осы мәселенің тәртібі қандай? Оның тәртібі былай, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінде жұмыс беруші ретінде сіз медициналық ұйымды өз қызметкерлері үшін таңдап ала алмайсыз. Ондай құқыққа тек жеке тұлғалар ғана таңдай алады, өзіне медициналық ұйымды. Ал жұмыс беруші ретінде өз қызметкерлеріңіз үшін медициналық ұйымды тек ерікті сақтандыру аясында қосылсаңыз, соның шеңберінде бұндай мүмкіндік бар. Ерікті сақтандыру туралы түсіндіре кетсеңіз. Мәселен, менің 10 шақты қызметкерім бар. 10 шақты қызметкерлерінің 10-ы әртүрлі медициналық мекемелерге бара ма? Онда сіз жұмыс беруші ретінде ерікті сақтандыру қорларын әр түрлері бар республикада, солармен келісімге кіріп, демек келісім шарт түземіз. Да. Сол келісім шарт нәтижесінде көрсетілген медициналық ұйымдарды таңдай аласыз. Жақсы, көп рахмет. Уважаемые спикеры, ваша деятельность преследует цель охватить, как мы понимаем, весь спектр медуслуг и населения обязательным социальным медицинским страхованием. Можете прокомментировать, вам удалось это? Я отвечу. Вопрос понятен. Да, целью внедрения обязательного социально-медицинского страхования было охватить как можно больше населения этим видом страхования. С чем это связано? С тем, что человек, который является участником этого страхования, имеет полное право претендовать на оказание медицинской помощи из всех пакетов. В целом, все те виды медицинской помощи, которые оказывают влияние на жизнь, качество жизни, на качество здоровья, имеются в пакетах гарантированного объема бесплатной помощи или в пакете обязательного социального медицинского страхования. Есть, если, например, то есть с экономической точки зрения быть в системе страхования выгоднее. Почему? Потому что если гражданин окажется незастрахованным, то при прохождении каких-то диагностических мероприятий или ему требуется выполнение какой-то плановой операции, то это ему обойдется намного дороже, чем если он ежемесячно будет выплачивать взносы в фонд медицинского страхования. Спасибо. Теперь вот вторая часть, это по услугам медицинским, да? Ну, конечно, хотелось бы, чтобы весь спектр медицинских услуг был доступен всем гражданам. Но, к сожалению, пока еще есть виды услуг, например, стоматологические услуги. Они, например, доступны только для определенной категории населения.
Со временем, когда в фонде медстрахования будет достаточно средств, я думаю, что этот спектр медуслуг будет расширен. Спасибо большое. Тағы да көрермендердің есіне сала кетсек, жалпы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандырудың құрамына қандай қызметтер кіреді? Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіндегі пакетіне кіретін медициналық көмектің түрлері ол үкімет қаулысымен бекітілген. Оған кіретін консультативті диагностикалық көмектің түрлері, стационар, алмастырушы, стационарлық. Бұл түрлердің көмегі тек емхананың азаматтар ала алады, егер емхананың мамандарының жолдамасы болса. Бұл жоспарлы көмектің түрлері. Шұғыл түрдегі көмек ол тегін медициналық кепілдірілген көлемнен беріледі. Бұл жоспарлы көмектердің түрлері. Соның ішінде консультативті диагностикті көмектің ішінде мынау қымбат тұратын зерттеу әдістері, компьютерлік томография дедік қой, жаңағы сол магнитно-резонансный томография көмектері. Сонымен бірге реабилитация көмегі осы пакетке кіреді. Профилактикалық тексерулер балаларға да арналған, ересектерге де арналған осыған кіреді. Жоғары технологиялық медициналық көмектердің түрлері кіреді. Бұлай жалпы айтқанда, тегін медициналық көмектің кепілдірілген көлеміне кірмейтін медициналық көмектің түрлері осы пакетке кіреді де, оның мақсаты енді көрсетілетін медициналық көмектің сапасын арттыру мақсатымен деп айтса да болады. Көп рахмет. У нас еще есть пару вопросов. Можно узнать, есть ли те, кто полностью освобожден от уплаты взносов за ОСМС и на какой период? В соответствии с действующим законодательством у нас утвержден перечень категорий граждан, которые полностью освобождены от уплаты взносов и отчислений. На сегодняшний день это 15 категорий, такие как дети, пенсионеры, инвалиды всех групп, многодетные мамы, студенты, которые обучаются на очной форме обучения, официально зарегистрированные безработные и так далее. То есть вот эти вот 15 категорий граждан ничего никуда платить не должны, они полностью застрахованы государством, и, соответственно, с 1 января 2020 года они все имеют статус застрахованного. Сказать, что они застрахованы на какой-то определенный период нельзя, так как пока они имеют действующую льготную категорию, вот эту социальную, они имеют статус застрахован. Светлана, спасибо. Соңғы сауал деп айтсақ болады. Тоғжан, өзіңізге бағыттасақ. Жалпы табысы мен жұмысы жоқ азаматтар баршылық. Олар не істеу керек? Ондай азаматтар енді жұмыссыз немесе өз-өзін жұмыспен қамтыған азаматтар міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне қатысушы болу үшін біріншіден олар жұмыс қамту орталықтарына барып жұмыссыз ретінде тіркелу керек. Содан кейін жұмыссыз деген статус алады да, онда мемлекет олар үшін жарна төлейді, олар қатысушысы болып саналады. Немесе салық органдарына барып жеке кәсіпкер ретінде тіркеледі де, онда жарнаны өздері төлейді. Жарнаның көлемін жаңа айта кетті, ең төменгі жалақыдан 5%-дан құралатын соманы төлейді. Сонда осы жүйенің қатысушы ретінде саналады. Жақсы, көп рахмет. Мы благодарим всех участников данного пресс-мероприятия, уважаемый зритель. Все интересующие вопросы вы можете направить на почту, указанную на экране. Құрметті әріптестер, осымен аталған ақпараттық шара өзінің жұмысының соңына келді. Қатысқандарыңыз үшін алғыс айтамыз. Келесі жүздескенше аман сау болыңыз. Деніміз сау болсын.